12-14 облысты аралап, 12 мың шақырымнан астам жол жүрді. Президентке кандидат Мейрам Қажыкен де бүгіндігі насихат жұмыстарын түйіндеді. Үміткер мен оның жақтастары, мұғалімдермен, медицина қызметкерлермен, жастармен жүздесіп, жалпы 50-ге жуық кездесу өткізді. Жер астына түсіп кеншілердің де жағдаймен танысты. Қожа Ахмет Ясауидің кесенесінің іргесінде бабаларымыз жерленген. Олар біздің батырларымыз, билеріміз, хандарымыз. Түркістан қаласы тек қана Қазақстан емес, бүкіл түрк әлемін біріктіретін алтын қазық деп айтамыз. Туған елімде бастаған, Ұлытауда жалғастырған үгіт насихатын Түркістан қаласында аяқтайын деп отырмын.